Ақтөбеде сауап деп аталатын орталық жұмыс істейді. Бұл ұжым 4 жылдан бері көмек сұрап келген мүмкіндігі шектеулі жандарға қол ұшын берумен айналысып келеді. Қаржылай немесе кеңеспен емес, еңбекке бейімдеп өз напақасын табудың нақты жолын көрсетеді. Осында көмек сұрап келгендердің барлығы тұрақты жұмысқа орналасты. Әйгерімнің міндеті әкімшілік көмекшісі. Жөн сұрай келгендерге жол сілтеп, кезекшілікті де атқару әйгерім үшін түк емес. Екінші топтағы мүгедек қыз дертіне шипа болатын еңбек екенін айтады. Плюс к моей пенсии чуть-чуть хотя бы зарплата. Менің зейнетақыма азда болса жалақы қосылады. Үйде отырсам ақшаны кім береді маған? Еңбектенудің өзі бізге пайдалы. Масыл болғаннан жұмыстан шаршағанымыз жақсы. Біреулерге көмегімізді тегіземіз. Жаны тыныштықты қалайтын Дәулетте бос отырмай, түрлі аяқ киімді желімдейді, сырмасын салып табанын тігеді. Жарым жанмын деп бос отырған жоқ, етікшілікті лезде меңгерген ол өз ісіне мұқият, күніне 2-3 аяқ киім жөндейді. Мына жерде жазылған қызмет түрлерін көрсетемін, күніне 1-2 мың ала барамын. Жуырда кішкентайлы болдым, әйелім мен балам үшін еңбек етуім керек. Орталыққа келген мүгедектердің бірі тіс емханасына, енді бірі көлік жөндейтін электр жабдықтарын жөндеу цехтарына орналасты. Икемі мен ебіне қарай жұмыс табылды. Орталық мүмкіндігінше барлық мүгедектерді еңбекпен қамтуға ынталы. Президентіміздің халыққа жолдауынан кейін қайғы жерде де мына бірінші кезекте мүгедектерге көмектесу қолға алынды. Біз соған қуаныштымыз. Мүгедектерді еңбекпен қамту тек мемлекеттің ғана міндеті емес, оған барша қазақстандық атсалысу қажет. Сауап орталығының басты ұстанымы көмек сұрай келгендерге балық емес, балық аулайтын қармақ беру, сөйтіп ортаға бейімдеп еңбектенуге қолдау көрсету. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.